Атышулы шаңырақ бағдарламасының шапағатын көргендер аз. Бүгінгі күнге 2600 адамға ғана 5%-бен ипотека берілді. Бастапқыда аталған шарттармен биыл кемінде 8000 отбасына баспанамен қамту жоспары қойылған болатын. Тұрғындарға қоныс тойын сыйлауға не кедергі, табысы төмендерге арналған бағдарламаның игілігін шын мәнінде кімдер көріп жатыр? Пәтер кезегін күткендерді толғандырған сұрақтардың жауабын Алмас Амангелді іздеп көрді, ол бізбен байланыста. Алмас, сонымен шаңырақтың шарттары өзгере ме? Бюджеттен 390 миллиард теңгеге салынуы тиіс 15 мың пәтер қашан қолданысқа беріледі? Кешар Қайырбек, тұрғын үй құрылыс жинақ банкі шаңырақты таныстырып сүйінші сұрағанда кезегін күткендер баспаналы боламыз деп бөркін аспан қатты, бірақ қоныс тойы бұйырмай үміттері су сепкендей басылды. Бұның себебін тарқатып айтамын тура қазір. Бастапқыда әкімшілік кезегіне 2015 жылға дейін тұрғандардың өтінімдерін ғана қабылданса, артынша шектеу 2017 жылға дейін шегерілді. Қазір тіпті биыл тіркелгендерде 5%-бен пәтер алуға өтінім бере алады. Бұл банктің жомарттығы емес, тек биылға бөлінген 90 миллиард теңге игерілмей жатқандықтан ғана қабылданған шешім. Неге десеңіз, үш кезең қорытындысы бойынша тұрғын үй құрылыс жинақ банкі 54 мыңға жоқ өтінім қабылдаған, шаңырақтың шарттарына сай келгені 34 мыңдай, ал ипотекалық мақұлдама алғаны небәрі 2600 адам ғана. Яғни биылға жоспарланған қаражаттың шамамен 35 миллиарды ғана игерілді, бұл 39%. Басты кедергі бағдарлама шарттары. Алғашқысы, ипотека тек су жаңа тұрғын үйлерге берілетін болғандықтан өтінімі мақұлданғандар сатып алатын пәтер таппай сенделуде. Еліміздің барлық аймағында да баспана жетпей жатыр. Ал бағдарлама аясында бой көтеретін 15 мың пәтердің құрылысы әлі басталған да жоқ. Бізге уже мақұлдады ол жаңа 15 миллионды. Бәрі келіп тұр. Енді сол 15 миллионға мен үй таба алмай жүрмін. А бізге берген срок 2 ай. Екі айдың ішінде мен үй табуым керек. Ал екі айда Қарағандыда салынып атқан үй жоқ, бітетін үй жоқ. Бұл программа вообще бүкіл біздің халыққа арналмаған. Оны кімге арнап қалай істеді? Для галочки істеді ма, басқаға істеді ма? Баспанасы жүргендердің шамына тиген шаңырақтың тағы бір шарты, бұл отбасының жан басына шаққандағы табысы 101 270 теңгеден аспау керек деген талап. Осыған байланысты кейбірі 20 жылға кепіл болатын гарант таппай шарқырса, енді бірі белгіленген мөлшерден артық табыс тапқан үшін жеңілдіктен қағылған. Мәселен, қостанайлық Гүлмира Құсайыноваға 1650 теңге артық кірісі кедергі болған. Доход мой превышал на 1650 теңге, и поэтому они мне отказали. Менің табысы 1650 теңгеге артық болды. Сол себепті өтінімді мақұлдамады. Жалақым биыл ғана көтерілді. 2016 жылдан бері әкімшілікте кезекте тұрамын. Сол уақыттан бері төмен жалақы алып келдім. 1650 теңгеге бола ипотека бермеу әділ емес деп ойлаймын. Шаңырақтың шапағаты мүгедектерге де тимейді. Мүмкіндігі шектеулі жандарды жұмысқа алып жарытып жатқан ешкім жоқ. Ал бейресми кірісі табыс ретінде қаралмайды. Қаперде болса тиімді ипотека тимейтін осал топтың мәселесі тіпті парламентте де көтерілген болатын. Несие алу шартының бірі соңғы 6 ай ішіндегі зейнетақы қорының үзінді көшірмесін тапсыру. Алайда қазір бірінші екінші топтағы мүгедектігі бар адамдар еңбек табыстарын растай алмауына байланысты жеңілдетілген осы ипотекалық кредитке қол жеткізе алмай отыр. Үміт ақталмаған тұрғындар 5-10-20 бағдарламасы бойынша табыс шартын жан басына 140-150 мыңға дейін ұлғайтуды сұрауда, және бастысы екінші нарықтағы баспаналарда қаржыландыру жолын қарастыру мәселесін көтерді. Алайда бүгін индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі шаңырақтың шарттары өзгермейді деп қысқа қайырды. Оның себебін сарапшылардан сұрап білдік. Мамандар мемлекеттің тұрғын үй құрылысына салған инвестициясы халықты пәтермен қамту ғана емес, жұмыс орындарын ашып, еліміздегі баспана жағдайын жаңарту секілді маңызды міндеттерді атқаратынан алға тартуда. Шаңырақ бағдарламасына топ өткізіп, қолданыста болған үйлерді кіргізу дұрыс емес деп ойлаймын. Бастапқы үй нысаны бойынша шартын сақтап қалу керек. Ипотека егер бірінші бастапқы нарыққа жұмыс істейтін болса, ол үлкен экономикалық эффект береді. Мультипликативті эффекті бар. Өйткені құрылыс бізде дамиды, құрылыс экономиканың қозғаушы күшіне айналады. Ал егер тек қана екінші қайталамалы нарыққа күш салынатын болса, онда спекуляцияның саны артып кетеді. Жаңағы ол, өйткені тұрғын үй саны көбеймейді ғой. Адамдар жаңағы қатысушы адамдардың саны көбейеді, бірақ тұрғын үй саны соғып қалады.
Дегенмен бағдарлама шарттары бойынша елеулі болмаса да өзгерістер болуы мүмкін. Мәселен, тұрғын үй құрылыс жинақ банкі мақұлдама алған клиенттерге баспана табуға 2 ай емес, жарты жыл уақыт беру мәселесін қарастырып жатыр. Бұл 6 айдан кейін қолданысқа берілетін тұрғын үйлермен келісім шарт жасау мүмкіндігін береді. Несиелік комитеттің шешімін мерзімін созу бойынша мәселе қарастырылып жатыр. 2 айдан 6 айға дейін созамыз ба деген, ол қазір тиісті комитеттерде қаралып жатыр сұрақ. Өткені бізге де осы біздің өзіміздің клиенттерден ол бойынша сұрақ көптеп түсіп жатыр. Егемендік алғалы елімізде бірнеше мемлекеттік бағдарлама іске асырылды. Қазірдің өзінде қолданыста 10-ға жуық ипотекалық бағдарлама бар, алайда қазақстандықтардың бас ауруына айналған баспана мәселесі әлі шешілмей келеді. Бүгінгі күнге 500 000 нақты айтқанда 530 мың адам баспана кезегінде тұр, ал әкімдіктің тізіміне ілінбей пәтер жалдап сенделіп жүргендердің нақты саны жоқ. Қайырбек, мендегі бар ақпарат әзірге осы, эфир тізгіні өзінде. Түсінікті, еске салайын, баспаналы болғысы келіп, бірақ бола алмай жүрген жандардың базынасын Алмас Амангелді жеткізді.